Абай облысындағы Казминерос, Ақтоғай, мыс кенішінде қауіпті әрі ерекше мамандықты меңгерген әйел адамдар көп. Өндіріс орнында барлығы 3000 адам жұмыс істесе, соның 1/4 бірі бұрымдылар. Олар жеңіл және ауыр жүк көліктерін жүргізеді. Өңірдегі әріптесім ерекше кәсіпті сергеткен әйелдердің жұмысымен танысып қайтты. Сюжет көрейік. Наталья Хлебникова Казминерал Сақтоғай мыс кенішінде оператор болып жұмыс істейді. 5 жыл ішінде бірнеше техниканы жүргізуді үйренген. Алғашында 25 тонналық жүк көлігін тізгіндеген әйел қазір ұңғыманы бұрғылайтын үлкен техниканы басқарады. Бұл техниканы алғаш көргенінақ жүк көлігін жүргізім келетін түсіндім. 500 сағаттық арнайы курстан өтіп, бұрғылау техникасын тізгіндедім. Мыс өндірісі үлкен жауапкершілікті талап етеді. Ең бастысы маған өз жұмысым қатты ұнайды. Сүйген ісіңмен айналыссаң, тек жағымды эмоция аласың. Гүлнұр Аубәкірованың өндірісте еңбек еткеніне 4 жыл. Негізгі мамандығы қаржыгер. Көлікке қызығушылығы студенттік шағында басталған. Бұл іске оны ағасы баулыпты. Алғашқыда ағам жұмыс жасаған кезде карьердағы кез келген үлкен техникалардың суреттерін алып кеп көрсетіп жүрген болатын. Ол кезде мен 4-ші курс студенті болғам. Қызығушылығым артты сол кезде. Сол уақыттан жұмысының барысын жаңа бір бағытқа бұрып, карьер аймағында қандай ғана техникаларға қызығушылығым сол кезде басталғаннан кейін осы жерде жұмыс істеуге бел байладым. Наталья Андрейка Қазақстандағы ең үлкен жүк көлігін жүргізеді. Осы салаға бала күннен қызыққан. Техниканы басқарған кезде аса мұқият болып, қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтау керек дейді ол. Бұл көліктің сыйымдылығы 230-235 тоннаға дейін жетеді. Сыртынан қарап, үлкен техниканы тізгіндеу қиын деп ойлайтынмын. Дегенмен оны басқару мен үшін оңай болды. Енді мамандығымды ауыстыруды жоспарлап жүрмін. Арнайы курстан өтіп, өзімді басқа қырымнан сынап көрсем деймін. Бұл үлкен өндіріс орнына техника да өте көп. Мен бұған дейін еш жерден мұндай көліктерді көрмегенмін. Маған жүк көлігін басқарған ұнайды. Алғашында бұл менің арманым болатын, ал қазір сүйікті жұмысым. Казминерал Сақтоғай кәсіпорнындағы нәзік жандылар кәсібін ауыстырғысы келсе, олар үшін арнайы курстар мен тренингтер ұйымдастырылады. У нас имеются учебные симуляторы для... Бізде техниканың бірнеше түрі бойынша оқыту курстары қарастырылған, тәжірибеден өтуге арналған аймақтарда бар. Ең алдымен бәріне қауіпсіздік техникасы бойынша дәріс оқытылады. Одан кейін тәжірибелі мамандар бекітіліп, жұмыстың қыр-сырын үйретеді. Казминерал Сақтоғай мыс кенішінде 3500 жуық адам жұмыс істесе, 800-ден астамы әйел заты. Олар химия металлургия зертханаларында және ұңғымаларды бұрғылау алаңдарында жұмыс істейді. Рүстем Қайратұлы, Берік Жобалайұлы, хабар, Абай облысынан.